Құран қай сүремен басталады? Нас Аллах сүресінің ең алғашқы 5 аяты. Фатиха сүресіне. Фатиха сүресіне ме? Басталады ма? Біз бағана ғана Құран қай сүремен аяқталады? Нас сүресіне. Пайғамбарың кім? Мұса Мұхаммед Мұхаммед саллаллаху Мұстафа. алейхи уассалам. Бірінші Жантөре жауап берді, иә? Мынау ма? Құранда қанша сүре бар? 24 сүре. Раббың кім? Аллах тағала. Ей, Жомарт көріп қойды. Дінің не? Ислам. Кітабың не? Құран кәрім. Екеуің бірдей жауап бердің, да? Давай. Дай және. Құран қанша аяттан тұрады? 216. Екі ғана шоколад қалды ма? Ең соңғы сұрақ. Ең алғаш түскен сүре. Аллах сүресінің ең алғашқы 5 аят емес пе? Мхм. Мен Молодец. оған да он және подарка бердім. Ой, молодец. Әні, қарындасына подарка беріп жатыр. Рахмет десе. Молодец. Кәне, енді көрейікші. Мне, короче, мен құрт биосы, потом осындай кукуруз, который бұрынғы ауылда жасататын еді осындай. А мынау айтия деген шабдалмен араласқан сол екен. Сосын өзіме мынандай суперден шығарып алдым. Мороженое. Өзің ойындағы заттар. Сникерс. Мынау. Клеечка. Шоколад. Ағаң подаркаға берді ма? Рахмет. Мына көздеп отыр уже. Қалай шығып алдың? Достар, бүгін осындай видео болды. Бәріңізге қош сау болыңыздар. Егер видео ұнаған болса, лайк басып, арнамызға тіркеліп, қоңыраушаны баса қойыңыздар. Біздің видеоларымызды жіберіп алмас үшін.